Құзырлы орган жиналыстары онлайн трансляцияда болашақта қарапайым халық үшін осындай мүмкіндікті тумақ. Бүгін мәжілісте ақпаратқа қол жеткізу туралы заң жобасы таныстырылды. Құжат қабылданса, тиісті құзырлы органдар азаматтар сауалына 15 күн ішінде жауап беруі тиіс. Егер жауаптан жалтарып, немесе уақытың созса, айыппұл төлейді. Заң жобасын тілшімізде тыңдап келді. Анық ақпарат әр азамат үшін. Ақпарат көздері көбейген сайын оның халыққа таралу жолы да әртүрлі. Кейде өтірік шындай, өсек желді езіп халық арасында дүрбелең туады. Міне ортақ анық ақпарат осындай жағдайлар болмас үшін керек. Енді қазір экономика мәселесі бар, саясат мәселесі бар, қауіпсіздік мәселесі бар. Осындай кезде халыққа мысалы бір ақпараттар жетпей жатса, интернетте соны талқылай бастады. Мынау былай болып қалыпты, мынау былай болған екен деп әртүрлі енді бір сценарийлерді айтады. Сондықтан енді ондай болмау үшін осындай көп нәрсені халыққа алдын ала жеткізіп отыру керек. Бұл қалай жүзеге асады? Ортақ база болады, оның аясында төрт қосалқы портал ашылады. Соның бірі ашық мәліметтер болмақ. Өзіңізге қажет органның керек дерегі осында жиналады. Статистикалық біртұтастықты мемлекеттік органдар қамтамасыз етеді. Егер азаматтарға қажет сауалға құзырлы органдар 15 күн ішінде ресми жауап бермесе, 20-дан 50 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл төлейді. Заң жобасының тағы бір ерекшелігі, әкімдер мен министрлердің халыққа есеп беру жиналысы онлайн жүйеде көрсетіледі. Мысалы бір министр есеп беріп жатса, оған халықтың бәрі енді келе алмайды ол есепке, бірақ соны интернеттен көріп отыруға мүмкіндік болады. Тек меморгандар емес, парламенттің қос палатасының да апта сайынғы отырысы тікелей көрсетіледі. Бірақ еліміздің кей өңірлеріндегі байланыс қызметінің нашарлығы заңның орындалуына қол байлау болмақ. Ауылдарда телефон байланысы нашар, ұялы телефондар жоқ. Ол ауылдарда сол елді мекендерде тұрған азаматтар қалай мысалы жаңағы ақпаратқа қол жеткізе алады? Міне осы жағын министрлік ойланып, бәр ауылдарға интернеттің жылдамдығын арттыруға жұмыс істеу керек. Бұл олқылықтар түзелсе, халықтың билікке деген сенім артады. Ал билік басындағылар ақпараттың халыққа қол жетімділігін қамтамасыз етеді. Айнұр Омар, Айқын Дәлел, Қазақстан ұлттық телеарнасы.